Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавл қаласының құрметті азаматы, осыдан тура 50 жыл бұрын осындай төсбелгіні еңбегі сіңген шаһар тұрғындарына беру туралы қаулы қабылданды. Содан бері құрметті атақты 20-дан астам теріскейлі иеленді. Мерейтойға орай солтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік мұрағатты оқушыларға арнап көрме ұйымдастырды. Петропавл қаласының құрметті азаматы төсбелгісін иеленгендердің бірі Бауыржан Құлжанов. 1953 жылы Аққайың ауданда дүниеге келген ол ат жалын тартып мінгелі спортпен айналысқан. Солтүстік Қазақстан облысынан шыққан қазақша күрестен тұңғыш спорт шебері Бауыржан Құлжановқа Петропавл қаласының құрметті азаматы атағы 4 жыл бұрын берілген екен. Үкімдет, ұнақтау керек. Борышым соны ойлаймын. Қазақша күрестен осы облысымызда жаңғыз бар жүріп 74 жылы Қажымұқанның жүлдесін болғанда Темірланк. Оңтүстік Қазақстанның жерінде жаңыз барып, сол үшін деп ойлаймын бұл нәрсе. Қазақша күрестен еліміздің бірнеше дүркін чемпионы Бауыржан Құлжановпен жүздесу мектеп оқушыларына ұнады. История его биографии очень хороша, и мне она очень понравилась. Бауыржан Құлжанов бала кезінен спортпен айналысыпты. Қандай қиын кезеңдерді бастан өткерген, ол кісінің әңгімелері көңілімнен шықты. Спорт ардагері Бауыржан ағаның бұл қалаға еңбегі сіңді. Көптеген спорттық шараларды ұйымдастырған екен. Ол кісі осы атаққа лайықтылға. Петропавл қаласының құрметті азамат атағын беру туралы қаулы 1966 жылдың 4 қарашасында қабылданған болатын. Содан бері міне 50 жыл өткен. Қаланың өлкенің дамуына үлкен үлес қосқан азаматтарға берілген екен. Соның ең бірінші болып біздің жерлесіміз, атақты жазушы Сәбит Мұқановқа берілген нөмір бірінші. Одан кейін бұл атақты 70 жылдық тойына арналған уақытында 1972 жылы Ғабит Мүсірепов социалистік еңбек ері осы атақты алған екен. Жалпы бүгінгі күнге дейін Петропавл қаласының құрметті азамат атағы 20-дан астам жерлесімізге табысталған екен. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.